Көлік салығын төлемегендер жауапқа тартылады. Күні кеше облыста борышкер профилактикалық іс-шарасы басталды. Аталмыш рейд автомобиль салығын төлемегендерге бағытталған. Жалпы облыста 190 мыңға жуық көлік бар. Биылдыққа осы автокөліктерден 2 миллиард 700 мың теңге көлемінде салық түсіру жоспарланған болатын. Налог у вас не уплачен или часы? Есть, да, такое? Ну, пройдемте, посмотрите. Налоговый представитель есть и судебный представитель, они вам покажут. Дәл осындай бекеттер Талдықорған шаһарының мүшеріне қойылыпты. Алматы бағытындағы үшінші бөлімше тұсына, Абылайхан көшесіндегі РП жанармай бекетіндегі және Қаратал шағын ауданындағы жұқпалы аурулар ауруханасы жанындағы жаяу жүргіншілер жолағы маңында жұмыс істеп тұр. Түсірілім топпен Талдықорған Қарабұлақ бағытындағы рейдтік жұмысқа куә болдық. Кешелі бері берешек болған көлік иелерінен 1 миллион теңге өндірілді. Можно удостоверение ваше? У нас рейдовые мероприятия идет, Порал называется. У вас должник есть налог? Нет. Да. Все оплачено. У нас камера стоит, через камеру мы фиксируем, чтобы налог не оплачивали. Поэтому хочу увидеться, чтобы у вас налог есть, нету. Оплатили? Нет, машина не на мне. А хозяин кто? А друг. Друга? Пойдемте проверим. Пойдемте. Так, смотрите. Хозяин 85-го года, да? У него долг висит 126 688 тенге. Угу. Это что? Срок когда прошел? 1 апреля. Ну-ка, покажите. Так. Все оплачено 126 688, да? Без 15 мамырдан бастап 15-ші маусым аралығында рейдтік шаралар жүргізіп жатырмыз. Аталған рейдтік шаралар бірлескен түрде ұйымдастырылған, яғни жол патрульдік полиция қызметкерлері, жеке сот орындаушылар және мемлекеттік кірістер басқармасының қызметкерлері бірлесе өткізіп жатыр. Негізгі мақсат өндірілмеген, төленбеген көлік салықтарын төлету. Естеріне сала кетсек, 1 апрельге дейін, 1 сәуірге дейін 22 жылғы көлік салығын төлеу керек болатын. Бүгінгі күнде, бүгін 16 мамыр. Яғни есепте көрсеңіз, бірталай уақыт өтіп кетті. Қазіргі осы өндіріс іс-шараларын ұйымдастырып жатырмыз бірлескен. Облыстық кірістер департаментінің тіркеуінде 904 миллион теңгеге айыппұл арқалағандар бар. Оның 757 миллионы 1 сәуірден бері салығын төлемегендер. Бүгінде анықтау оңайға соғыпты. Қорғау камерасы кімнің төлемегенін көрсетеді. Жол патрульдік полициясы планшет арқылы бірден байқап, жол жиегіне тоқтатып жатыр. Айта кетейік, аталмыш бейнебақылау камерасы барлық заң бұзушылықтарды анықтайды. Рейдтер республикалық маңызы бар автожолдарда және барлық елді мекендерде жүргізіледі. Олардың барысында атқарушылық іс жүргізу және сот орындаушылардың мәртебелері туралы Қазақстан республикасының заңының талаптарына сәйкес арнайы тұрақтарға автокөліктерді орналастыру отырып төленбеген әкімшілік айыппұлдар бойынша борышкерлер анықталатын болады. Қаскөй борышкерлерге қатысты Қазақстан республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 669-шы бабы сот үкімін, сот шешімін немесе өзге де сот актісін және атқарушылық құжаттарды орындау көзделген шаралар қолданылады. Департамент Қазақстан Республикасы Конституциясының 35-ші бабына сәйкес заң жүзінде белгіленген салықтарды, алымдарды және басқа да міндетті төлемдерді төлеу әр азаматтың міндеті екенін жеткізеді. Ал рейдтік шарада төлемей жалтарғандар заң жүзінде жауапкершілікке тартылады. Материалдар бәрі жеке сот орындаушыларға берілген, олардың базасына іс қозғалған, ол база республика бойынша енгізіледі. Яғни бізде емес, Алматыда жүретін болса, кейін ол Алматы жақтарында штрафстоянкаға қамалуы мүмкін ұсталған жерінде. Яғни іс-шаралар жүргізіледі бәрібір. Сонымен қатар үйді аралап, подворный обход дейді ғой, сондай іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Ол да жаңағы участковыйларды жеке сот орындаушылар бәрі бірлесіп сондай іс-шара жүргізіліп жатыр. Шалқар Нұрмұхамбет, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған.